Қазақстанның Мәскеудегі халық шаруашылығы жетістіктері көрмесінде орналасқан көрме сауда орталығы алтын белгімен марапатталды. Жүлде мәдени және ағартушылық бағдарламасы үшін мәдени нысандарды қалпына келтіруге қосқан үлесі үшін берілді. Марапаттау рәсімі халықтар достығы фестивалі аясында өтті. Келушілерге концерт, қойылымдар мен түрлі жәрмеңкелер ұйымдастырылған. Ал еліміздің павильонында қонақтар қазақ тілін үйрену сабақтарына, тоғыз құмалақ пен шахмат жарыстарына, түрлі шеберлік сыныптарына қатыса алады. Қазақстан павильоны көрменің дамуына қосқан үлесі үшін марапатталды. Ол осы көрмедегі негізгі павильондардың бірі. Жалпы Ресей күнінде бізге 250 мыңнан астам адам келген еді. Соның басым бөлігі Қазақстан павильонын тамашалауға келгендер. Жұмыс күндері шамамен 3-4 мың қонақ келеді. Апта соңы бұл сан 6 мыңға дейін артады. Бүгін ұлттық қонақжайлық пен халықтар достығы күні. Болжам бойынша 30-40 мыңдай адам келеді.